Астана ЛРТ әубастан дұрыс жоспарланбаған жоба болды. Мұны мойындау керек, оның үстіне жобаның айналасында жемқорлықтың желі есті. Жаңа рельсті көлік жолына қатысты мемлекет басшысы осылай деді. Қарапайым инфрақұрылымдық жоба ел беделіне нұқсан келтіретін күрделі мәселеге айналды. Қазірдің өзінде қомақты қаражат игерілді, несиелер таратылды, шетелдік серіктестер алдында ауқымды келісімшарттық міндеттемелер алынды. Енді оған қатысты тиімді шешімдер қабылдануы тиіс. Бұл жобаны пайдалану ықтимал нұсқаларын анықтайтын отандық және шетелдік сәулетшілер мен урбанистерді шақырудан басқа амалымыз жоқ деді мемлекет басшысы.